Бүгін 31 мамыр саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Зұлмат жылдар қасіретін еске алу кешін бізбен бірге тамашалаңыздар. Мың өліп, мың тірілген қазақ халқының басынан небір қиыншылық пен зұлматты жылдар өткендігі тарихтан белгілі. Бұл жылдардағы тарихтың әлі де толық ашылмаған тұстары жеткілікті. Патшалық Ресейдің отарлау саясаты 1928 жылдардағы тұмау сүзек, 1932-1933 жылдардағы ашаршылық, 1937-1938 жылдардағы қуғын сүргін, 1941-1945 жылдардағы отан соғысы қазақ халқына келген зор нәубет кез болып, халық санының өсуін тежеп, есесіне оның саны бірнеше есе кемітті. 1931 жылы Қазақстанның 1 миллионнан астам адам жер аударылса, 100 мыңдаған қазақ Қытай, Ауғанстан, Иран мемлекеттеріне шекарасып кетті. Соның салдарынан 1926 жылғы бүкілодақтық халық санағында кеңес одағы құрамындағы қазақ ұлты саны 12 миллион болса, 1939 жылы 3 миллион 1949 ғана қазақ болып, осы аралықтағы уақытта елдегі қазақтардың саны 70%-ға азайған. Елге келген ірі нәубеттің бірі кеңес өкіметі жүргізген 1930-1940 және 1950 жылдардың басындағы халық жауларын, сатқындар мен шетел жансыздарын, ұлтшылдар, әлеуметтік қауіпті элементтерді жазалау болды. Бұл кеңес одағының осы жала арқылы ел зиялыларын бас көтерер азаматын құртып, елді тізгіндеп ұстап отыруға арналған саясат еді. Науқан кезінде ағайын мен ауылдас арасында аяқтан шалу, жала жабу сияқты жағымсыз әрекет етек алып, соңы жаппай тұтқындауға ұласты. Бұл елдің рухын атсаң да шапсаң да сындыра алмайсың. Күн мәңгі жадымызда сақталмақ. Отанымыз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын, отандастар. Жаратқанның алдында жауап.